14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Аймақтың айнасы Жамбыл телеарнасының төрінде сенбінің кешінде өздеріңізбен жүздесіп көрермен. Жұрттың жайы, халықтың халі жайлы айтқалы тұрмыз. Бұл Құм сағат хабары студияда жұмыс істейтін мен Жомарт Есқара ендеше секундтар сырғысын. Әлемді жаулаған электрокарлар қазір темір тұлпар сүйер қауым дәстүрлі дизель мен бензинді қойып токпен жүретін көліктерге ауысуда. Әлбетте талғамға талас жоқ демекші жаңа заман көліктерін жақтайтындар да даттайтындар да бар. Дейтұрғанмен Қазақстан қуатталатын көліктерге қолайлы жағдай жасауға қауқарлы ма? Астана мен оңтүстік Астана Алматыда көліктің бұл түрлері күннен күнге көбейіп жатқан білеміз. Ендігі кезек әулетадағы Тараз қаласына келгендей. Бір қызығы Таразда токпен жүретін көлік айдайтындардың көбілесі енді полицейлерге тиесілі болмақ. Иә, шалыс естімедіңіз, Тараздық тәртіп сақшылары енді электрокармен жүреді. 59 су жаңа көліктің кілтін құзырлы органға облыс әкімі арнайы табыстады. Айта кетейік, жалпы 2020-2023 жылдар аралығында полиция қызметкерлеріне 309 қызметтік көлік сатып алынып пайдалануға берілген. Ал енді тәртіп сақшылары 59 қызметтік автокөлікпен қамтамасыз етілді. Оның ішінде 25 данасы Қазақстанда құрастырылған электромобильдер. Айта кетерлігі, қоршаған ортаға залалы жоқ, мұндай авто елімізде тұңғыш рет Тараздық тәртіп сақшыларына бұйырып отыр. Ел аумағының тұтастығы мен қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз етуде сіздерге жүктелген жауапкершілігі жүгі ауыр. Қылмысқа қарсы күрестің алдыңғы шепте жүрсіздер. Бұл міндетті абыроймен атқарып, тәуелсіздіктің тұғырын биіктеуге сүбелі үлес қосусыздар. Халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтың және басқа да қызметкерлердің жауапты сәтте өз ісіне адал болғаны, жанқиярлық ерліктері ел ісінде қалары сөзсіз. Полиция департаментінің материалдық техникалық базасын нығайту үшін жергілікті бюджеттен 4,4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Оның 877,8 миллион теңгесіне автокөлік құралдарын сатып алуға жұмсалып отыр. Мемлекет басшысы ішкі істер министрінің кездесу барысында қылмыспен күресті дамыту, құқық бұзушылықтың алдын алу, сондай-ақ мемлекеттің қауіпсіз болуын қамтамасыз етуді тапсырды. Бұл өте үлкен әрі маңызды тапсырма. Біз барлық күшімізбен облыста қауіпсіздікті сақтап, жүктелген міндеттерді мінсіз жүзеге асыруымыз керек. Тәртіп сақшыларына берілген темір тұлпарлар тұтастай заманауи құралдармен жабықталған. Дыбыс күшейткіш қондырғысы мен рациясы бар. GPS жүйесі арқылы көліктердің қай бағытта жүргенін орталықтан бақыланады. Салтанатты рәсім шеге құрамның жаңа автокөліктерді саптық шеруімен аяқталды. Салтымыздан қашпайық, шариғаттан аспайық. Жыл өткен сайын қазалы үйде жоқтау айтудың орнына дастархан мәселесі санге айналғаны жасырын емес. Көшіміз Айырқалпақта қырғыз ағайын бұл әрекет бай мен кедейдің арасындағы теңсіздікті тудыратынын айтып, жаназада мал союға тыйым салып тастады. Біздің Қазақстан мұсылман діни басқармасы жаназа дастархан мәзірін жасап, адамы қайтқан үйде аста төк дастарханға жол жоқ деп үндеу жасаған. Бірақ бұл үндеу іш жүзінде жасалып жатыр ма? Әріптесім Қасымжан Байкүшіков зерттеп көрді.
Kara jamılıp kaygırgan otbası, olar özdörün jubatama, älde özgönün asışıp ayak bosatılına alandayma. 4-5 yıl burun din ökülderi kısı kaytıs bolgan kezdegi konağası, jetilige 40-ı, asındagı sırapşılıktan arluğa şahırıp dabıl qaqqan edi. Kazakstan Müslümanlar dini baskarması da janaza dastarkanının arnayı mäzirin jasap, adamı kaytkan üyde astatök dastarkanga jol jok dep ündöy jasagan. Ötkeni bugünde bahiylik bolgan adamdı soñgu saparga çıkarıp salıw üşin, soñgu tiyinin sanap kalıp jatkandar köp. Yağni kazan-kazan et asıp qatar-qatar dastarkan jayuu dastürimizge dendebendi. Köpşülük köñül aytuuga emes, köz süründürer dastarkandan däm tatuu üşin baratınday. Toprak tölümdü torqalı toy etuu kimge kerek? Мынау имамдар, канчама ел агалары, канчама меморандумдар жасалып, канчама келиссөздөр жасалып, канчама осуну астатөк жасамайык деп шаралар кабылданса да, мына карапайым халыктын арасында бул токтомой тур. Халыкка ойлонатын убакыт келди. Эгер карызданып элдин ризашылыгы үчүн немесе элдин көңүлү үчүн карызданып ас бергенден сиз ата-бабаңыздын аруагына бир аруагын разы кыла алмайсыз. Деген мен бул бастамага катысты коомдо түрлү көз карас туундап отурганы да жасырын эмес. Бир жагынан Казакстан мусулмандар диний башкармасынын арнайы патуасы, экинчи жагынан бурундан келе жаткан дастүр ретинде калыпташкан жөн-жоролор бар. Кайсы дурус пикир экиге жарылады? Адам кайтыш болуп эл кайгырып атса, элдер жаңага жүгүрүп кетет анамына. Сол нерсенин бар негиз токтотуу керек. Одан кийин жаңага бәрін жерлеп Бәрін болғаннан кейін бір үш күндігін өткізсе, соған мен келісем негізі. Көп адамдарында пікірі негізі сондай, бірақ қазір бізде әлі ұят болады деген әңгімемен тоқтаймай жатыр. Ұят болады, ұят болады, алыстан келген қонақтар, жақыннан келген қонақтар деп. Ата-бабамыздан келіп атқан ырым болғаннан кейін, в любом случае ұят болады, жесін жасау керек, қырқын жасау керек деп айтады. А негізі мен оған келіспеймін. Адам жерлегеннен кейін, адам келіп, жерлеп кетіп болғаннан кейін, бұл жанасыз оқыла ма? Болды, одан кейін ешқандай рәсуа керек емес. Ол уже бәрі лишний шығындар болады, лишний ақшалар болады. Себебі біреудің жағдайы көтереді, біреудің жағдайы көтермейді. Қазақ өлі разы болмай, тірі байымайды деген өмірден қайтқандарды тек артынан дұға жасау арқылы, олардың туған туыстарына, дос-жарандарына құрмет көрсету арқылы рыза қыла аламыз. Яғни осындай істерімізбен оларға мол сауап жолдай аламыз. Тірісінде пайда беру мүмкін болған мал дүниеміз өмірден өткен соң қанша шашылып сарай тұрғызсақ та пайда бермесе анық. Қыз ұзату тойма дәстүр ме? Тарихты зерделеп, таңда таразылап жүрген ел азаматтары ол той емес дейді. Бірақ қазіргі кезде үйлену тойдан айырмаса болмай барады. Ол аз десеңіз, ұзатуда той сияқты көңіл көтеріп алып, соңында сыңсу айтқанда ер жігіттер сахнаға шығып жүр. Сіз бұған қалай қарайсыз? Ұлт жанашырларымен тілдесіп, көпшіліктің де пікірін тыңдаған Жалғас орынбасар жалғастырсын. Қыз ұзату дегеніміз не? Қыз ұзату қыз баланы өз үйінен басқа елге шығарып салудағы қоштасу рәсімі. Оған қыздың ет жақындары қатысу керек. Тәлімді тәрбиелі өсиет айтылып, жат жұртқа кетіп бара жатқан қызға бата беріліп, соңында қоштасу үшін сыңсу айтылады. Ал қазір дәстүр тойға сыңсу шоуға айналып барады. Ендігі жерде сорақсы ер азаматтардың сол қыздың қолтығынан ұстап, қыздың жаңағы әлгі үйлену тойында Ағатаудың ішіне лестіріп атқан жағдайында куәгер болып отырмыз. Бұл деген сөз азғындау деген сөз бұлай келгенде. Шындығына келген кезде еркектің жаңадан түскен келіннің қолтығынан ұстамақ түгіл оның жанына жақындауға тыйым салынған. Міне біздің сорақылығымыз енді қайда баратқандығымыз осыдан ақ білуге болады. Ал тойға айналған дәстүр мен шоуға айналған сыңсу жайында халық не дейді? Бұрындары дәстүр еді. Бірақ қазіргі таңда үлкен зәулім үйде ата-ана енді көп шығынданып, барынша қызын ұзатуға тырысады ғой, қазір енді тойға айналып кетті. Қыз ұзату тойға айланды, бұл негізі дәстүр болатын. Менен қысқа нұсқа сөйлейін. Ол ер азаматтардың жылап ұзатқанын ұнатпаймын. Ол ерсі көрінеді қазағымызға. Қыз ұзату дәстүр ғой негізі. Ата-бабадан келе жатқан сондай бір асыл дәстүріміз. Қазір қыз ұзатудың өзінде мынандай жаңашылықтар пайда болыпты. Оның өзі жаңағы еркек сыңсу айтады деген модельдерде қазір жай жүрген біреулеріміз, осы жігіттер тобының ақ әншілері қызды сыңсу айтып шығарып салып жатқан. Ол негізі баяғыдан еркектер емес, әйелдер айтатын дүние ғой.
Сонымен қатар қазақта ұясынан ұшқан қыз өз шаңырағынан ұзатылатын болған, ал бүгінде бұл ғұрыпта ғайып болып бара жатыр. Соның салдарынан қара шаңырақта қалыс қалып, тойхана трендке айналғалы біраз болды. Қыз ұзатылу салтында соңғы кезде ұмыт бола бастаған бір дәстүр бар, ол шарғы деп аталынған. Қазіргі бүгінгі таңда осы үлкен мейманханаларда болып жататын тойда қыз гүл лақтырып атқан, ал ол кезеңде, яғни шарғы деген қыз өзінің орамалын сіңлісіне я болмаса құрбысына табыстаған, яғни сен де мен сияқты ұзатылып бақытты бол деген белгіні білдірген. Сіз білесіз бе, бір ғана ұзату салт-дәстүрінде қазақтың 100-ден астам жөн жоралғылары бар. Қазақтың әрбір салт-дәстүрінде терең философия жатыр. Қысқа қайырсақ, ұлт құндылықтары ұрпақ бойына терең сіңіп, тәлім мен тәрбиені өмірдің өзімен өрнектеген. Ерік түрде екпеден бас тартып, қытымыр қыста қызылшамен ауырғандардың саны артқан, тіпті өршіп тұр десек те артық айтқандығымыз емес. Ресми дерекке сәйкес, қазіргі таңда Қазақстанда 14400 бала аталған дертпен ауруда. Оның 80% вакцина салдырудан бас тартқан көрінеді. Денсаулық сақтау министрі еліміздегі ауру өршіп тұрған 3 аймақты атады. Өкіншісі, біздің облысымызда да жағдай мәз емес. Осы қатарға енеді. Олар оңтүстік полюсте орналасқан Алматы, Шымкент және Жамбыл облыстары. Аймақта дертке қарсы қандай жұмыстар жасалуда? Жағымды жаңалық бар ма? Әріптесім Назерке Тазабаева тарқатады. Министрдің мәліметінше елімізде жалпы 17 мыңнан астам адам қызылшамен ауруда. Оның 82% балаларға тиесілі. Қалғаны ересектер мен жоғарғы оқу орнында білім алып жүрген студенттер. Қызылшамен ауырғандардың ең көп саны Шымкент 3016, Алматы 2653, ал Жамбыл облысында 90-дағы жағдай бойынша 2672 жағдай тіркелген. Бүгінгі таңда облыс бойынша қызылша аурумен 2700-ге жуық адам ауруда. Олардың 64.4% балалар. Ал өткен айдың 7-сінен бастап аталған дертке қарсы иммундау жұмыстары басталған болатын. Қызылша мен қызымық ауа тамшылары арқылы тез жұғатын дерт. Аурудан айналып өтудің бірден-бір амалы иммундау. Ал ақпараттарға сәйкес ауру жатқан балалардың 60%-ның ата-аналары өз келісімдерін бермеген. Облыстағы эпидахуалдың алдын алу үшін де күшейтілген режимде жұмыстар атқарылуда көрінеді. Жоспарлы вакцинациядан бөлек қосымша вакцинация жүргізуде ол 7 қарашадан басталды. Оған қазіргі таңда 11 мыңнан астам адам вакцинация алды. Қызылша мен қызамықты емдеуге арнайы дәрі-дәрмек жоқ. Сондықтан да тұрғындарға және ата-аналарға айтатынымыз, қызылшадан тек қана екпе көмектеседі. Бұл облыстық жұқпалы ауруханадағы ұзын сонар кезек. Жылдамдатайықшы деген ата-аналардың бала үшін жан айқайы. Қызылшамен ауырып дене қызуы көтеріліп келген балалар бар жағдайды бас дәрігердің орынбасары түсіндірді. Ауру белгілері басталғанда ең алғаш үйге дәрігер шақырылу керек. Сосын сол дәрігер науқастың ауырлық жағдайын өзі бағалау керек. Егер де ол науқастың жағдайы ауыр болса, дәрігер ауруханаға жібереді. Қазіргі таңда бірден бала ауырса да, үлкен ересек кісі ауырса да, бірден сіздер жұқпалы аурулар ауруханасына келіп жатсыздар. Облыс бойынша аталған аурудан адам шығыны тіркелмеген, беті бері қарған балалар да бар. Ал еліміз бойынша емдеуге жатқызылғандардың ішінде 30 бала реанимация бөлімшелерінде ауыр жағдайда көрінеді. Тараздан шығатын тұрмыстық химиялық заттарды білесіз бе? Сусабын, кір жуғыш шынтақтар, кондиционерлер, ағартқыштар. Қысқаса, не керектің бәрі бар. Тонналап өндіріп жатқан жас кәсіпкердің есімі Шерхан. 25 жасар кәсіпкер осылайша тыңнан түрін салып отыр. Экология зиян жоқ, қалтаны да қақпайтын халыққа қажетті химиялық тауарды өндіруде. Ерекше бизнестің қыры мен сырына үңілген Жансая Жанболат қызы бейнематериалын тамашалаңыздар. Күнделікті өмірде тұрмысқа қажетті химиялық заттарды өндіретін тараздық жас кәсіпкер бар. Бүгінде тауардың 19 түрін өндіріп, Тараз бен Қазақстанның түкпір-түкпіріне жеткізумен айналысады. Үйге керектінің 19 түрі тура осы жерден шығады. Шикізат шеттен келеді. Кәсіпкер алғашында азғана қаражатпен бастауды ойлаған, бірақ жобаға 40 миллион теңге ақша құйыпты. Қорқыныш болса да сенім жоғалмапты. Кәсіп ілгерледі. Бұл ретте мемлекеттен қолдау да жоқ емес. Кәсіп болғаннан кейін әрқашан сұранысқа ие кәсіп болуға жет. Яғни қандай да карантин, кризис болмасын, адамдар барлығы киім жуады, ыдыс жуады, жеке гигиена тазалығын сақтайды.
Рынокта зерттесек 90% шетелдик, яны импорт каналдарына, калган 10% гана отандык өндүрүүчүлөргө тиешелүү экен. Сол себепте осы кәсипти баштоодо уйгардык. Эң алгачында осы 1,200,000 грант алуу менен баштаган болатынбыз. Одан кийин завод согуу үчүн арине көп акча кажет болду. Сол себепте дамуудан 6% несие мөлчөрлөмөсү менен кредит алып, осы кәсипти одан ары илкеткен болатынбыз. Былтыр нөлден басталған бизнес қанатын кенге жайып келет. Облыста 16 дүкені болса, Алматы сынды бірқатар қалаларда дүкендер ашылған. Бұл бизнестің тағы бір ерекшелігі тұрмыстық тазалық заттарының құтысына ақы төлемей, өзіңізбен арнайы ыдыс алып келсеңіз болғаны. Қалауыңыздағы сусабын немесе кір жууға арналған сұйықтықтың түр-түрін құйып береді. Жидкий порошок алам, нейтральный деген маған өте ұнайды, гипоаллергенный, еш шығармайды, басқа порошоктар мысалға аллергия тудырады, түшкіріп адам тамағын жыбырлатады. Үйімізге жақын келіп тұрамыз. Ұнайды магазин жалпы. Продукциясын пайдаланамын. Біраз уақыттан бері өте тиімді. Магазиндікіне қарағанда таза жуады. Иісі де әдемі. Осы жаққа келіп алып тұрамыз. Сіздер де келіңіздер, пайдаланыңыздар. Қазір кәсіпкер 40-қа жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. Болашақта қазақстандық өнімді әлемдік нарыққа шығаруды көздейді. Қазір кез келген көлікпен кез келген жерге тоқтауға болмайды. Біріншіден көлік кептелісін тудырасыз, екіншіден қомақты айыппұлды арқалауыңыз бек мүмкін. Ал мұндай заң бұзушылықтарды біздің қырағы сақшылар мүлт жібермейді. Өткен апта біздің түсірілім тобымыз тәртіп сақшыларымен бірлесіп түнгі рейдке шықты. Бірқатар заң бұзушылықтар орын алып, тиісті айыппұл салынды. Сондай-ақ осы аптада Жамбыл облысы аумағында республикалық стоп трафик жедел профилактикалық іс-шарасының 4-ші кезеңі өткізілді. Жамбыл облысы полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен жүргізілген 3 күндік іс-шара барысында жез өкшелікпен айналысуға арналған притондарды ұйымдастырушылар анықталып, ұсталды. Іс-шара қорытындысы бойынша 30 жеңіл жүрісті әйел, 1 жеңгетай есепке қойылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Тараз март сауда орталығының алды. Қымбат Мерседес маркалы темір тұлпар көлік қоюға тыйым салынатын орында тұр екен. Әдеттегідей тәртіп сақшылары бірден әлгі азаматқа заң бұзушылығын түсіндірді. Енді құжатын сұрап, тиісті айыппұлын жазып бермекші болып еді. Жәке көкелеріне хабарласқысы келді ме, ұялы телефонын қолына қысып, полицейлерді жекелей тартып, көрмекке бірнеше рет ұмтылды. Жеке басы растауға сізді бірінші полиция бөліміне апарамыз. Көлік құралын бастау кезінде браус сөйлесі. Аға, кіммен сөйлесесіз? Мен тұрмын ғой, мен сөйлесем. Онысынан түк шықпайтынын сүнсе керек, көлік иесі жарты сағаттан соң тәртіп сақшыларына бой ұсынды. Аталған азаматтардың құжаттарын тексеру барысында бір жылда 18 рет ереже бұзған анықталды. Осылайша оған тәртіп сақшылары тиісті айыппұлын жазып берді. Аталған жүргізушінің 18 әкімшілік құқық бұзушылығы бар екен, жасаған екен да, негізі бұл жүргізуші злосын нарушитель болып саналады да. Қазіргі уақытта әкімшілік құқық бұзу кодексінің 601 бабының, қазір көреміз, 601 бап болса, часть 1 мен, 1 бөлім мен, болмаған жағдайда 1 бөлім болған жағдайда 2 бөлімде әкімшілік хаттама рәсімделеді бұл азаматқа. Көп күдірмей орталықтан тағы бір автокөлік назарға ілікті. Мерседес автокөлігін тізгіндеген азаматты көлік қоюға тыйым салынатын орынға тоқтаған. Жол жүру белгісіз тұрды. Белгіге белгі талаптарын орындамаған үшін сізге әкімшілік хаттама рәсімделеді 601 бабының 1-ші тармағымен. Ескерту бересіз бе? Штраф жазып бересіз бе? Ескерту бұл бапқа қарастырылмаған, штрафы 10.350 теңге, оның жартысы 5.175 теңге. Toyota Corolla темір тұлпарын басқарған әйел азаматшасы да тап сондай заң бұзушылық жасап отыр. Әдейі емес, амалсыздан. Өйткені шаһарда тұрақ аз, көлік көп. Осылай жалғаса берсе күнде айыппұл төлейміз бе деп налып отыр. Toyota Corolla автокөлігінің иесіне қазір неше айыппұл салынды? 5175 теңге әкімшілік хаттама салды. 601 Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық кодексінің 601 бабының 1-ші тармағымен әкімшілік хаттама рәсімделді бұл азаматшаға. Яғни толық сомасы 10.750 теңге, бір апта ішінде 5175 теңге, 50% скидкамен. Стоп трафик шарасының басты мақсаты жолаушылар пойыздарында адам саудасымен, оларды тартумен, ұрлаумен, бас бостандығынан заңсыз айырумен байланысты қылмыстарға тоқтам болу. Шара нәтижесінде полиция қызметкерлері мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 309 бабының 1-ші және 2-ші бөлігімен, 2 дерек және Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің
126 бабының 3-ші бөлігімен бір дерек анықталып, ота жеңіл жүрістейін бір жеңетай есепке қойылды. Сонымен қатар іс-шара кезеңінде бірлескен меморандум аясында жандану және мемлекеттік емес қоғамдық бірлестіктермен бірлесе отырып, Шу қаласында еңбекті қанау деректерін алдын алу мақсатында шаруа қожалығы басшыларының қатысуымен кездесу өткізілді. Сондай-ақ Шу қаласы аумағында орналасқан теміржол және көлік бекеттерінде сауда орталықтарында адам саудасына қарсы күрес туралы жан-жақты мәліметтермен қамтылған ақпараттық парақшалар таратылып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Тараз қаласы бойынша әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 449-шы бабының 1-ші бөлігімен 76 дерек, 450-ші бабымен 2 дерек анықталып, хаттамалар толтырылды. 86-ның соңғы айы, 90 оқиғасы, келіспеушіліктен туындаған қақтығыс, азаптаулар. Жыл сайын еріксіз еске түсетін бұл уақыт біреулерге ұмыт болса, біреулер үшін қаны кеппеген жара. Талайы оққа ұшты, талайы қудалауға түсті, жапа шекті. Соның өтеуі қазір қандай? Бүгінгінің жастары сол кезді біле ме? Тәуелсіздікке арналған іс-шаралар аймақта басталды. Азаттық үшін алаңға шыққан жалынды оқиғаға 37 жыл толуына орай Тербет елді тәуелсіздік ұраны атты дөңгелек үстел өтті. Тәуелсіздік оқиғасын көзбен көріп, әлі күнге дейін сол күнді қорқынышпен еске алатын 90 ардагерлерімен Жансая Жанболат қыза сұхбаттасып көрді. Сюжет көріңіздер. 16-шы желтоқсан тәуелсіздік алған күн. Біз дәл қазір қаламыздағы Қайрат Рысқұлбеков атындағы саябақта тұрмыз. Тараздық тұрғындар 16-шы желтоқсан қандай күн екенін біле ме? Бірге сұрап білейік. Осы біздің ата бабаларымыз бізге аманат етіп қалдырып кеткен тәуелсіздікті алған күніміз. Көптеген батырларымыз сол күні қанын төгіп, біз үшін аманат қалып тастап кеткен күн. Жоқ, жоқ, есімде емес. Білмеймін. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні. Тәуелсіздік күнінде Қайрат Рысқұлбеков тағы да бірнеше ағаларымыз, әпкелеріміз өзінің қанын төгіп, біз үшін тәуелсіздікті алып берді. Мақсатты шеру ойда жоқта басталған қырғын, қарсы тараптан төнген аяусыз азаптаулар. Сонда қатысқандардың көз алдынан кетпейтін көрініс осы. Өкініштісі соны білетін жастың жоқтығы. Ұланбике Сейдуалиевамен сұхбаттастық. Айтты, бұл жолғы бөліскені тым бөлек оқиға. Арман қуып Алматыға барған жылы кітапханадан шыға бергенде басталған оқиға. Артынан келді дубинка, мені біреу сарт еткіз, бірақ ұрды. Құлап түстім. Алдыма келіп терезесі жоқ, бір будка тоқтады. Екі адам екі жағынан қарасам, милициялар екен, сүйрелеп алып келді, жамашынаға лақтырды. Сонда да кітабын тастамай, кітаппен бірге ішке мінсем, жастар, жас қыздар, жігіттер жылап атыр машинаның ішінде. Бұрып соғып ішке бәріміз кіргізді де қараңғы бөлмеге қамап тастады. Ол жер суық, ол жерде екі күн отырдық. Сұрақ қалады, кезек-кезек шығарады. Ол кезде күндер ұмытылмайтын күндер, мен басқа елді білмеймін. Өз басым Алла тірі болсам екен, балаларым жетім қалмас екен дедім. Осылайша абақтыға бірнеше күнге қамалып аман шығады, бірақ айыппен жала тағылады. Сол жаладан былдырғаны ақталғанын ол мақтанышпен айтады. Ал бүгінге оралсақ, желтоқсаншылардың ерен еңбегіне деген құрмет орасан. Мүддесі биік, мақсат жолында жан кешкендерге де мол мадақ. Жерінде тек қана осы Жамбыл облысында Қайрат Рысқұлбеков атындағы міне жаңағы памятник бар, парк бар, және 1986-ның ардагерлерін аталып міне музей ашқан артымызда көріп тұрсыздар. Мынау облыс әкіміне, республиканың президентімізге рахмет айтқым келеді. Ал қазіргінің бір мақсаты желтоқсаншыларды әрқашан құрметтеу, дәріптеу, бейбіт күнді тәуелсіздікке айналдыру жолында жан бергендер мәңгі есімізде. Тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын. Болашақ жастардың қолында, біз жастарға сенеміз. Қазақстан студенттер аллеясы мен Шоқан Уәлиханов атындағы облыстық кітапхана қызметкерлерінің ұйымдастыруымен іс-шараға желтоқсаншылар арнайы келген. Бүгінгі таң үшін бір белес, өшпес іс сақталған, сол кезеңді өскелең ұрпаққа сіңіру үлкен міндет. Өкінесің, өкінбейсің, қазақта бір мақал бар. Мәңгіде де жазудан еш уақытта қашып құтыла алмайсың. Жас жеткіншектерге айтайын дейтін себебім, жерімізді де, немізді де қорғай білуіміз керек. Ата бабаларымыздың тастап кеткен жері. Ар намыс әрдайым да бірінші болу керек.
Жалынды жастар жел 90-шылармен жолығуға арнайы келген. Тәуелсіздіктің 32 жылын бейбіт заманда өткеруіміз үшін талай тағдыр тамырдан кесілді дейді. Іс-шараға 40-тан астам білімгер белсене ат салысты. Ұлттың болашақ тірегі жастарға айтар жел 90-шылардың өсиеті де жоқ емес. Біздің болашақ ұрпақтың қолында бұл, біздің болашағымыз, мемлекетіміздің. Солардың бір сол дұрыс бағытта жүргендігін қалаймыз. Солардың бір дұрыс тәрбиелі болса екен, осы отанымызды қорғайтын да ne yapıldığında canağı jastarımızda bağlıoğa öte ülkenin sebepteyet osunda kezdesülerin barısında. Sonduktan da bugünkü kezdesümüzde osu tahırıpta köp əmeler aytamız. Jastar üçün arnayı jılgan jel 90-şılarmen qatar öñirlik universitetin profesorları jel 93 күні қоғамдық бірлестігінің мүшелері бұл шараға арнайы қатысты. Жансая Жанбулат қызы Русланбегалы арнайы құмсағат үшін. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметті. Қазақстанда тұратын барлық этностар бүгінде өз тілдерін сақтай отырып, онымен қоса мемлекет тілді меңгеруге деген сүйіспеншілігі артып келеді. Бұл өз кезеңінде ұлт бірлігін нығайтудың аса маңызды көрінісі деуге әбден болады. Еліміз бойынша 130-дан астам ұлттың өкілдері тұратын болса, қасиетті өлке әулетада солардың 80-ге жуығының құтты мекені. Бір шаңырақ астында тату тәтті берекелі ғұмыр сүріп жатқан ұлттар үшін ұлтымыздың құндылықтары ортақ қазына. Оның ішінде мемлекеттік тілге құрмет баршаға нығмет. Қуантарлығы қазір жастардың қазақ тілін үйренуге деген ынта жігері зор. Осындай талапты жастарды қолдау мақсатында Таразда да түрлі іс-шаралар жиімді ұйымдастырылып тұрады. Мемлекеттік тіл ортақ қазына тақырыбында салтанатты кеш осы сөзіміздің тағы бір куәсі. Әлбетте, бұл ретте мемлекеттік тілді еркін меңгеруіне өз үлесін қосып жүрген жандардың еңбегін атап кетпеуге болмас. Олардың қазақ тілін үйренуге құлшынысын арттыра білген ұстаздарына алғысы шексіз. Түрлі байқауларда топ жарып жүрген сондай оқушылар бұл сайыста ақын жазушылардың шығармашылығын жатқа оқып өз өнерлерін өзгелерге паш етті. Байқаудың шарты да өзгеше. 4 пен 11 сынып аралығындағы өрендерге және ерекше балалардың қатысуына да мүмкіндік берілді. Тараздағы нөмірі 32-ші мектепте 13 ұлт өкілінің балалары оқиды. Түрік, қырғыз, өзбек, татар, қарашай, украин мен орысыңыз да қазақшаға судай. Барлығы мемлекеттік тілдің мерейін асыруға бейім. Мектепішілік байқауға қатысуға Артем да ниет білдіріпті. Инклюзивті білім алатын баланың мемлекеттік тілге деген сүйіспеншілігі баршаны тәнті етті. Осы сайысқа бізге ұлт арасында келдім. Мұндай сайыстарды мен өте жақсы көремін. Қазақ тілінде таза сөйлеймін. Қазақ кітаптарды оқуға өте жақсы көрем. Егер мен бірінші орынды алсам, мен анашымды қуантайым деген ойындамын. Балалардың өнері баршаны бауырады. Әр ұлттың үнін жүрегімен жеткізген қатысушылардың бірі атамекен дәуелетсе, қазақтың қара домбырасының шанағынан күй төгілген орыс баласы, қара жорғаға мың бұралған өзбек пен түрік ұлты көрермендерді тамсандыра түсті. Маған өте ұнады мынау жағыңыз. Оған маған көмектесті Тоғжан апке. Мен оған бір апта дайындалдым. Ол маған өте жақсы көмектесті. Мен өте жақсы көремін қазақшаны сөйлеуін. Мемлекеттік тілді меңгерсем дегендердің қатары артып келеді. Оны әрі қарай дамыту үшін түрлі шаралар жоспарлы түрде жалғасып келеді. Жалпы өңірдегі мемлекеттік тілді меңгерген тұрғындардың үлесі бүгінгі таңда 92%-дан жоғары болатын болса, соның ішінде этнос өкілдерінің мемлекеттік тілді білу деңгейі бүгінгі таңда 70%-дан жоғары деп айтуға болады. Соның бір дәлелі ретінде бүгін этнос өкілдері көп шоғырланған мектептердің бірі бүгінгі 32-ші мектепте осы жаңағы мемлекеттік тіл ортақ қазынамыз атты іс-шараның ұйымдастырылып өткізілуі. Мұнда түрлі этностың балалары мемлекеттік тілде өз өнерлерін көрсету арқылы тілді қаншалықты жетік меңгергендіктерін дәлелдей түсуде. Жалпы мемлекет басшысының беріп отырған тапсырмасы да осы этнос өкілдерінің арасындағы мемлекеттік тілді қарым-қатынас тіліне айналдыра отырып, оның ортақ тіл екендігіне көз жеткізу болып отыр. Қазақ тілінің мерейін асыруға арналған іс-шарада ұтылған ешкім жоқ. Ұтқан ұлт руханияты. Сынаптай сырғыған уақытта жаңалығы желмен жарысқан кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Бұл аптаға айтарымыз осы. Сын сағатта емес, құм сағатта жүздесейік көрермен.